Kılışkan Umarovna Bulat Ukavadın tuğan günü Savlay Balta ağılına istelik bolğan. Ne desez osu künlerde Sovet askerşileri bizim ağıllardı faşistlerden bosatkanlar. Kılışkanın atası askerşilermen birge ağılına girgen, em kızının atını da bolsına bermeyen. Qonsıp Savçedahi ağılına noğaylar kılış qabaq деп айтқанлар. Соның үшін де босатқан ауылына бағыслап, яңы туған қызына Kılışkan деп атаған. Менің туған күнімді 19 январда Саудын ауылда білетін еді. Менің тәңілерім, менің күндер не десең, немесе кете тұрған туған менің. Вот, и сол күн, территорияда освобождать атаған армияман атам келіп яралы болып құшқа бақтаған. И оның соң оға инвалидныс бергендер. И Межитхан и Құшқан деп екі атым болғаны, Сенский совет 1 февралда ашылған, сол күн менің атайым советке барып, бізім қызығымызға свидетельство ама әкеме деді, атығым деді. Ой, Мұтхаман атын, мына келінің атындай көремін деді. Сол жерде яшайтын келінің аты Межитхан болған. Сонымен Межитхан болып жазылғанмын. И 10 класс оқушы мен Межитхан екенімді білген жоқпын. Свидетельство о рождении әкеңіз деген заманда қарасам, іздеймін, іздеймін, таппаймын. Межитхан табамын, өзімдікі жоқ. Сонымен білгенмін Межитхан екенін. Сонан себеп екі атылы болған Межитхан. Біледі көбісі шеркешілер Мешітхан дейді, ноғайлар Қылышқан дейділер сонымен. Екі яшауымда мен нәсіплі деп ойланамын өзімді. Не десең, менің түбірігімді қардашларым, әптелерім, сіңілдерім, көтересі де бекар уәдімдер. Екі қардашым бар еді Осман құсый деп. Екеуі дана дүнияда жатқан ерлер ендікті болсын. Өмір өмірі олар туар мал асырап келгендер, құсый тракторист болып еткен, соңында заведующий МТС болып еткен. Екеуі де Осман орден Тұрдай ой славы бар құсыйда да, екеуі де сондай бек құлықшы болған, атамман анамда сондай құлықшылар болғандар. Олар ана дүнияға кеткеннен соң, мен бір сүйінішім қызым Нателла, міне мына адам бар болса сол мына адамға жеткізсе де и оң қолым болып міне менің кішкене сіңілім Аминат мені жалғыз етпей менімен бірге тұрады сау болсыңдар көтересіздер вот бір ерім ауырайды десем Аминаттың ұлы Руслан жетіп қарап тұрады мені Kılışkan Bulatukov'un sağ ömürü tuğan ağılınan ayrılıksız. Bulatukovların ataklı tuğumunda tuğandan son, ol әйел түзгенде де тұқымын ауыстырмаған. Биыл бірінші кері Kılışkan Umarovna 1 сентябрьде мектепке бармаған, тек 80 жасына толып отырғанда сыйлы тыншаюға шыққан. Сау жасауын ол балаларға ең де қиын дәрістерді химия мен биологияны берген. Ел сайын оның шығарған оқушылары медицина колледжлеріне мен институттарына түсіп тұрғандар. 1964 жылдан алып айтулы врачлар болғандар. Сосы дәрістерді де ол әлі педучилищеде оқыған заманда сайлаған. Ученіктерім сүйін деділәр. Орамнан озып кетеді сарды, мен әнгерді аузын түбінде тұрсам тоқтап машинен. Ой, машинерін қалдырып келіп, менің қасыма қолларымды алып кетеді де, соға бек сүйінемін. Мен шығарған балаларым әр кімі де өз орындарын тауып қолға кетеділәр. Міне біздің міне саулай қырларымызды Рәскілдиев Тимур сау болсын. Ел сайын несі урожай болса болмаса да адамдарға артықты бидай да секер де май да ұн да беріп үлестіреді сау болсын көтере міне Руслан айтылған хирург Хабаровск районында туып Салай областьта біледі оны қайсы бірісін айтайын Софья Матакаева тағы да көп саулай со бір класым міне со Тимур мен Русланның класслары саулайды көтересте институттарды құтылып әркімі де өз орындарында қылып өтеділәр биология химия ең де сондай да дәрістер жеңіл туыл ол затты берме міне қайтып сен со дәрістерді өзің сайласың ма әше мен педучилищте оқыған заматында
Ставропольский институт келіп ала таңет алтын экзамен. Кейін заматында педучилиш тоқтатан учителерім саулайды. Күмісі, мен әр оқи таңым, әр кімді история чүшкеге бар деділе бір оған әқамыне қадайында. Сонда химик биологым маң, именно и классный руководителем, Хапширокова Екатерина Мухаджировна, именно неге бар деді. Химия, биология бар, не десін, химия, өлі яңға развиваться декілятаға наука. Только химия варяхсын деді. Сонма мен химия биологияда выбрала, естественно, географический факультет кетсін дей, Ставропольскийда. Сонма құтылдым. Мен әйелің ақында, Нателатын атасы ақында қайтып яшасыз, қайдай сонда да естелікті бір вақытлар болған болар. Ну, Нателатын, айтым ота, Нателатын атасы МТС-ді құлық өткен. Көп еллар. Нателла басында мен врачқа құтақ болғанда ұнамады, үшітіл болақпын деп. Сонымен үшітіл болды. Өзі сүйіп барған педагогическийге, педучилищті құтылып, онан соң пединститутты құтылды, онан соң Ростовский экономический құтылды. Сонымен себеп Нателладың яшауын ару болса, мен де сүйінемен. Но ойланамын, шы Нателла, но Эш бір заматында менің жүрегімге тимейді, көтіріп бек разымын. Мені Наталаман, Амина Тумаман болса зайтием деп тұрамын сондайлар. Даже мені бейіл кеме қызың медицинскі түсек болады. Қызыңдығың қасында тұр деген бейіл «Йоқ бармай болақ Туман» деп келді мені. Бір елді алдырмайды әшіп келеді. Мектепті сен яныңда, затың сүйген өзің оқушыларың да, оқытушылар да келіп йоқлайтан болырлар. Мен мені бүйіл сентябрде шыққаман неге, оға декім қылғып кеметті. Соны сеп, ковидтен себе біраз ауырдым, шықылдан кеткенен соң тағы да ковид болдымда. Ашқылда оқыған зыматынарымда, Бірінші директор Мамет Бейсаевич еді Матакая құты, Бекиге әдемеді. Халит Исаевич оның бебесі. Оны соң директор Файрыз Магамедовна болды, бұл атуқа бал. Соң Алимат Мингелбиевна ясықлар, ана дүнеді жүрі жатқан ерлері ендетлі болсын. Асөлі яс әдем, ясыққан Мингелбиевна. Школды ару мүне бейіл ремонт әтілді школымызда. Басқа тұры шқолдай көргөсіз де, әзіміз көргөсіз пек арып. Но маға повезло, што мен бек арып әдемдермен құлғыт кеме. Мен бірінші үшісіл Майшат Жумаевна, Анна Ивановна бірінші үшісілерім. Тоқтар Бақтыгереевич мен әткемен құлғыт әдемен бірге құтылғамыз 10-й класса Псачи дәкеде. Марияның ең бек менің юық өнем, қимам дейм, сол қимасым Марияна Юсуфына Матакаева язық мұны бір ел болды одан адынаға кеткені. Педучилищті оқиты азаматында Көлізар Меджидовнамен бірге оқығаман үш елікті, мұны екімізді бейіл сентябрде пенсия кеттік. Ол бұлтыр тұлған деп, 80-ге ау. Енді де құлғыт кісі келеді, но құлғыт мен кеткен соң, ода құлғыт кетті пенсия. Школдан кеткен кемейді, әші балларыман өзімді балладың өз асындай болып көресін, соғадырды яшам. Школда тұрып, мен ауырған ерімді білмей таным. Әттіңден кешкетікім школда балладың асында, анағаны сөйлейсін, ауғызат сұрайтсен, ауырғайтасын, сөйтіп, күннің қайтып кеткен білмейсін. Әуже пенсия шыққанын соң, үйді зәдеттен күлмей, анеқа-мнеқа үйресің құры. Бір газет оқисын, книг оқисын, орынға шықсаң, со балларды өресін, анеқам со қарын. Школға да баратыр адам боларсың? Мұна айтымында екі айдың үшінде ауырып школға ойтып, қатнамадым бек. Барама, школға бармай, болақтың не десен, школда звонок соғылса, мен естіп тұраман. Бармасын ма тезірден қарап, балалардың кешіккенін көрсем, шығып дәжі бақыраман. Не өк кешіктің? Тез бар, тез звонок болған, тез кір деп. Мені әдем неші ясына толса да, оның ниетлері бар.
Алдыда етек бір мұратлары бар. Міне бүгінгі күнде міне артыңа да қарап, алдыңа да қарап, не зат ақында ойланасың? Не зат әлде білгі етілмеген затларың бар болар? Сөйле ең бек ойлана таным. Со жиенім бірінші класстан алып бесік оқиды, мединститутқа түсіп кел деп ойланады. Sonun sol ezin medisinistika tüsse de kursu son tilep duraman Allah'dan son muradına yetsin de. En büyük muradım Naminat, kızım Natalya, balalar avurmasınlar, her kim öz muradına yetsin. So, en büyük turgan sence Allah so kavga tohtasın, so kavga getken yaslar kimin balası olsa da anasına tirliğe gaitsin ya Allah deyip keşe yatsam da tursam da basıp son tilep yetemez söyle. Сүйіклі анасын ұлы мерекесімен құтлама ұзақ Үрінгойдан ялғыз қызы Нателла келген. Ама Нателла өзін ялғыз деп бірді санамайды. Не десе, оның анасын сау ауыл өз анасындай болып сыйлайды. Менім анам, менім күнім, менім дүниям, ол менім анам. Бір адамды анасыз, айуанды анасыз жасалмайды. И әр балаға да, нешесіне де болсын, ана керек. Мен анамман таң атса таң яхшы болсын деп анам азбайды деп мен сұраймын. Қайтесің сен анам деп үйледе сөйлейміз кеште. Менім анам бек сыйлы бек аруа дем. Ол құры мағату мен саулай ауылға ана. Оның қолынан бек көп бала үскен. И мен санайман мен ялғыз қызы туман Қылшаным арамна да. Потому что Қылшан мен де үйкон әйелім. Бізде бойыны қайым двоюродный, троюродный қардашыларымыз. Біз құрып бір әйел болып яшағымыз. И бір-бірімізді сыйлап, со еңбек разыман мені әдемілікті білдіргеніне, шоп әдемді таңлықты білдірген маға. Мен бек разыман анамға. Анам менің балаларымның балаларына да сөйлеуішкім Аминочка оқымаға керексін. Амина менің анамның елін алып барятыр. Тоже міне бізде ол мединститутқа нетеді, университетке түсіп болады. И айесінде өзін абайындай ол биологияды көтеріп бек сүйеді. Көп ел яшасын анам янымда. Саулық менім анамға. Мен анамсыз айтаманды өзімді көтеріп білмеймін. Мен анамға күн ярықту анамсыз. Сол Алладан тілеймін. Яшасын анам көп янымда. Міне сол сүйіндіріп бізді, қардаш қауымымды сүйіндіріп, бек сүйемін анамды. Бек сыйлайман анамды. Со Алла құсы көп яшау берсін анама айылар. Қошқан Умаровнадың ең күшкейсіңдісі Аминат дайымда оның янында емсалай тұқымының атыман оға разылғын білдіреді. Дүниеде ең таң, ең яныплы, ең мол, ең ырысқылы, ең қайым қайып, ең бай адам кім деп сұраса мен, например, Қылшқан деп айтпауын ақпан. Не десең, Қылшқан сонды яру әдем. Мен аптен болмаға да мақтап айтпаймын, үшін мен де сона да едем. Ол бізім қайым, ем аптен болады, ем анамыздан соң, анамыздың орнаған, көтірес зат, білмейін затымыз бар болса, всегде Қылшқаннан сұраймыз. Бүгінгі балалар бізге ұсамайдылар деген ойды біз көп кере қайтаралап айтамыз. Ама бұл ойдың дұрыс болмаған бізге сол балалар көрсетеділер. 9-шы класстың оқушылары Амаль Шутуков ем Дауд Катаганов врачтың кеспісін Қошқан Умаровнаның ярдамыман сайлағанларына шағат етеділер. Қошқан Умаровна менің бек сүйген учителім, көп затқа үйреткен, көп предметлермен қолынып үйреткен, микроскоппан қарап нетіп. Менде мұрадым бар өзімде, медколледжге түспеге. География, биология, химия, оқытқан предметлер. Көп затпен помогать еткен сұрай танем. Бекер айды, врач деген профессия. С детства барым келет анеді врачқа кішкелей. Қошқаным арнамынды сөйленем кішкелей. Дополнительный орғада язылған ман етілгемен барамын. Ару аңғатады, спокойно. Келеді аңғамасан еттіргере сұрайды. Аңғатқанан түн сұрайды, аңғалас ба, аңғалмасаңыз көтеріңіз деп қолыңызды. Аңғамайтан адамдарды әттөргері аңғатады, ару аңғатады.
Nerede kayıp etim, nerede kayıp etim, kayıqa tüseyim de siz bile varız. Kuşkan Umarovna bizim mektepte biologiya, химия, география derslerde yürgizdiken. Biz balalar Kuşkan Umarovna'nın predmetlerini süyüp okuytağan edik. Biologiya derslerde Kuşkan Umarovna bizge tabiatta süyüp saklap üyretti. География дәреслерде біз әрбір халықтың яшауды үйреттік. Химия дәреслерде біз көп ученыларды білдік. Қышқан Маровна білімлері бек терен. И ол бізге білімлерді бермеге шалысты. Кышкан Умаровна Булатукованың мерекесі Салай Балтауына икон байрам болды. Оны құтлама 1964 жылдан алып оқушылары келгендер. Республиканың басшылығы да сыйлы оқытушыға өз разылығын білдірді. Милетлер ара қатынаслар министрінің орынбасары Сергей Усько оға құттықтау сөздерін айтты. От всей души желаю вам крепкого здоровья на долгие годы, семейного благополучия. Будьте счастливы в кругу верных, надежных и любящих вас людей. С уважением, заместитель председателя правительства республики Жанибек Юнусович Суюнов. Позвольте вам вручить эту юбилейную медаль. Республикамыздың Ноғай районының басшылығы да Қошқан Умаровнаның икон еткен әрекетіне ес берділер. За высокое профессиональное мастерство, значительный вклад в совершенствование образовательной системы. Филология ілімлерінің кандидаты Мариям Булгарова өзі оқытушылардың әйелінде туған ем тәрбияланған. Ама Қышқан Умаровна оның бақытысында өз орнын тұтады. Қышқан Умаровна ол өкімет құлықшысы деп айтпа боламыз. Сол ісінде ол өзінің атын айттырған, ауылында мұтпаған. Дайымда қолынан келгенше пайдасын тигізіп, сөйтіп үкімет құлығында да құлық етті. Ямағатшылық құлығы да сонадай үйкен, бек пайдалы қатын-қызлардың сұраулары, балалардың сұраулары, дайымда оның ойында, Ноғай айтқандай өз үшін ұйқыласа да, халқы үшін түс көріп, ол дайымда сол әрекетті етуде. Машалла деп айтамын, енді үйкен еткен пайдасы қыралымызға, халқына ол оқытушылық құлығы. Білім, ілімі деген сөз Құранда 754 кере расады. Мұхаммед пайғамбардың айтқанымын, он адамды жазып, оқытып үйреткен адам үйкен сауаплы қалады. Қышқан Умаровна еткен 50-ден ел артық мектепте құлығында көп балларды өстірді, көп балларды тура елға салды. Күшімен, яныман, заманында аямай сөйтіп құлық етті ол сол елларды. Мен есімде оның шығарған баллары 5-6 елді олардың етекшісі болып, мен өзімнің бебемнің класы есіме түседі, Матакаев Али Мұрзадың, ол ең сүйген оқытушысы еді. Олардың класылары өз алдына, міне бүгінгі күнде де айтылып тұрады. Не еткен құлықларымен, оқуларымен, білімлерімен, олар халқына ярдам етпеге күрескен адамлар. Олардың ішінде міне бүгін бар Софья Матакаева, ол бек үйкен құлықларда құлық еткен, пайдасын халқына тигізген үкіметіне генерал дәрежесіне етті. Сойын тіпте олардың класыларынан көп адамларды айтпа боламын. Оның өстірген балалары міне бүгінде Ноғайға пайдаларын тигіздеділер, әйелдер түзгендер. Сонан себеп мен ойланамын,
Кылышкан Умаровна, бүгүнкү күндө өкмөттө белгилүү окутуучу сыйлы атларга тиешилүү. Мен ойлонам, биздин бурунгумузга караган заманда Сүйүмбекедин, Янбекештин биздин айтулу кыска аяктарын жолун алып барган бир жигит кыска аяклы. Мен ага көп жылдар сагынам. Бир ден саулык сагынам. Энди де сол биздин арамызда сол ару сөзүн, акылы сөзүн айтып бул айтпага амалы болсун. Биз аны бек сүйөмүз. Бүгүнкү заманда 80 жаш ул жашоодун тамамы туул. Кылышкан Умаровна Булатукова болса, сау тукумунун тамадасы болуп калады. Сосу күндө эңди алал жораулар толсунар, халкынын сүйүмүн ага миң кере кайтсын.